Senat deputatı Nurtöre Jüsüp, Kazakstan'da pedofilderde atu kerek dep esepteydi. Bul turalı senator Facebook əleumettik jelisinde jazdı. Ayvanda atuğa boladı. Azgındık jolga tüsüp, adamdık kasetten ayrılgan adamdı bizden kazak ayvan deydin. Jalgız Satbayev kalasında gana emes, Respublika köleminde de pedofilder köpeydi. Bul ayvandardın köpeygendigin aŋgartadı. Kutırgan ittin özinde atıp tastaymız. Adamdan ayvanga aynalgandardı nege atuğa bolmaydı? Ayvanga adam kukuğu degen müsürgümen karuğa bolmaydı dep jazdı senator Nurtöre Jüsüp. Естеріңізге сала кетейік, 2020 жылдың 23 шілде күні Қарағанды облысына қарасты Сәтбаев қаласында 5 жасар қыз жоғалып кеткен еді. Полиция және қала тұрғындары бірлесе іздейді. Бүлдіршін көп қабатты тұрғын үйлердің бірінен табылған, қасында ер адам болған. Жиналған жұрт күдіктіні жазаламақшы болған. Оның арты тәртіпсіздікке ұласып, халық күдіктіні жазаға тартуды талап еткен. Бүлдіршін табылған үйдің подъезін қоршауға алған. Ашулы топ өз талаптарымен полиция кеңсесіне дейін барған. Олар жандырғыш қоспаларды лақтырып, бірнеше автомашина жанып кеткен. Қарағанды облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің хабарлауынша, қазір Сәтбаев қаласындағы жағдай тұрақтанған. Күдіктіге қатысты тергеу амалдары басталып кеткен, ал 5 жасар бүлдіршін ауруханаға жатқызылған.